Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы және Самал Жантемір. Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының екінші кезең жеңімпаздары анықталды. Салтанатты рәсім дәл қазір Астанадағы Қазмедиа орталығында өтіп жатыр. Мерекелік шараға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қатысуда. Үміткерлерден өтінім қабылдау былтыр қыркүйек айында басталған еді. Дауыс беру 2 айға жалғасқан, нәтижесінде 2,5 мыңға жуық үміткерден өтінім қабылданған екен. Солардың тек 29-ы ғана жеңімпаз деп танылып отыр. Шынында бұл жобаның жөні бөлек. Президент пәрменімен рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылып отыр. Қазақстанның 100 жаңа есімін анықтау арқылы қазіргі қоғам келбетін қалыптастыруға болады. Кейінгі буын өз саласының білгірі болған жандардан үлгі алып, олар да жетістікке жетуге ұмтылады. 100 жаңа есім жобасының мәні де маңызы да осында. Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасы алғаш рет осыдан 2 жыл бұрын қолға алынған еді. Байқаудың алғашқы жеңімпаздары да сол кезде анықталған. Сайысқа 2000-нан аса үміткер қатысып, бақтарын сынаған болатын. Мұқым жұрт ғаламтор арқылы дауыс беріп, солардың тек 102-сін ғана үздік деп таныды. Халықтың ықыласына бөленген жандарды мемлекет басшысы құттықтап, оларға мол сенім артатындығын жеткізген. Әу баста есімін ел еміс қана білетін жандар қазір қалың жұртқа кеңінен танымал болды. Олар әртүрлі салада еңбек етіп, толайым табысқа кенеліп отыр. 100 жаңа есім атты байқауда жеңімпаз аталғаннан кейін, енді біздер жасыратын жоқ, үлкен жауапкершілік сезіндік. Себебі бұл қанша дегенмен 100 жаңа есімнің ішіне кіргеннен өзі бәлінбай миллионның ішінде үлкен сондай бір жауапкершілік деп айтып отырмын ғой, сондай сезім пайда болды. Енді өзгеріс болғанда мен осы байқауға үлкен рахметімді, үлкен ризашылығымды білдіргім келеді. Себебі деген осы байқаудың арқасында керемет адамдармен таныстым. Керемет дарынды, кәдімгі өзінің айтары бар, өзінің өмірден өткен жолдары бар адамдармен бөлінсетін жақсы нәтижелер бар адамдардың қатарында болғанына мен қуаныштымын. Археологиялық ескерткіштер табылған сәтте оны бірден тарихи мәдени мұра ретінде тану тәжірибесі тоқтауы мүмкін. Бұл туралы еліміздің мәдениет және спорт министрі Арсенбек Мұхамедиұлы мәлімдеді. Бүгін ведомство басшысы мәжіліс депутаттарына тарихи мәдени мұра нысандарын қорғау және пайдалану туралы заң жобасын таныстырды. Құжатта мәдени мұраларды есепке алу және тізімнен шығару мәселелері бойынша нақты қадамдар айқындалған. Сонымен қатар ескерткіштерге археологиялық жұмыс жүргізу тәртібін бақылау, регламенттеу шарттары қарастырылған. Ең басты бағыттың бірі қара археологияның жолын байлау дейді сала басшысы. Өйткені осындай зерттеу жұмыстары көптеген жәдігерлердің жоғалуына жол береді. Мы знаем это в нашей истории. У нас тарихтан белгілі, біздің қорғандарымыз ресми түрде тоналды. Шынын айтқанда, қазірде бұл жағдайды толық бақылауға ала алмай отырмыз. Өйткені археологиялық қазба жұмыстарын жүргізуге рұқсат беру талаптары өте оңай. Осы заң жобасында археологиялық топ құрамында ғылыми маман болуы керек деген шарт қойды. Қазір бізде бір ғылыми маман бірнеше археологиялық топтың тізімінде жүр. Оның үстіне бізде қазба жұмыстарының қорытындысы бойынша не табылғаны бақыланбайды. Сондықтан табылған жәдігерлердің қайда қалай кетіп жатқанын білмей қаламыз. Заң жобасы осы олқылықтардың орнын толтыруға бағытталған. Түркістан облысында 500 мыңдай жас болса, соның 9 мыңы Қожа Ахмет Ясауи атындағы университетте білім алады. Аталған оқу орны Түркияның іргелі екі оқу ордасымен тікелей телекөпір ұйымдастырды. Қазір мұнда 2 мыңнан астам қазақстандық жас білім алып жүр. Телекөпір барысында бауырлас екі елдің жастары өзара пікір алмасып, тәжірибелерімен бөлісті. Тың жобаларын ортаға салып, бірлесіп атқаруға уағдаласты. Жастар жылына орай Қожа Ахмет Ясауи атындағы халықаралық қазақ түрік университеті жастарға барынша қолдау көрсетпек. Мәселен, биыл студенттер тамақтанатын асхананың бағасы 40%-ға арзандаған. Одан бөлек, жастармен жұмыс істейтін клубтардың санын көбейтіп, бөлінетін қаржы 3 есеге артты.
Жалпы қазір сезімім өте керемет. Телемост арқылы олар бізге өздерінің деген сезімдерін жеткізіп жатыр. Көптеген жаңа жобалармен таныстық. Бұл дегеніміз тағда біздің түрк әлемінің достастығын білдіреді. Одан сайын достығымызды нығайта түсер деп ойлаймын. Біздің жастардың инициативасымен ұйымдастырылып жатқан іс-шара оған қолдау көрсетті. Біздің Түркиядағы оқып жатқан магистранттарымыз бен докторанттарымыз және Түркияда оқитын біз жалпы мына Түркияның студенттерде қолдау көрсетіп отыр. Бізде 17 мемлекеттен студенттер оқып жатыр. Оларға да көмек, оларға да мінекі осы жастар жылы үлкен қолдау болып жатыр. Өткен жылы шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері үшін 264 жергілікті және халықаралық кеңес беру жобалары жүзеге асырылды. Бұл туралы ұлттық экономика министрінің орынбасары Серік Жұманғаринның төрағалығымен өткен үкімет жанындағы үйлестіру кеңесінің 6-шы отырысында айтылды. Ұлттық банк пен Еуропалық қайта құру және даму банкі отандық іскер әйелдер үшін жергілікті валютамен қаржыландыру тетігі арқылы құны 64 миллион 500 мың долларға тең 5 несие желісін құрды. Сондай-ақ былтыр консалтинг, бизнес, коучинг, тәлімгерлік пен нарықты дамыту сынды қаржылық емес шаралар шеңберінде 2 миллион 700 мың долларға жуық қаржы ерілді. 2015 жылдан бері бағалаудан өткен 172 жобаның 85% табысы деп танылып, жеке кәсіпкерлердің қаржы айналымы ұлғайған. Жеке кәсіпкер ретінде шетелдің экспертін мысалы жұмысқа шақыра алмаймын, өйткені олардың ақысы 100 миллион доллардан кем түспейді. А бұл жерде жаңа банк оның 10% ғана төлеймін. Егер мысалы оның жалақысы 100 мың болса, мен оның тек қана 10 мың ғана төлеймін, қалған 90% жаңағы Еуропалық банк өздері төлейді. Ол да маған көп көмек. Қазақстандық бидай Иранға сатылатын болды. Келісімге екі елдің ауыл шаруашылық министрліктері қол қойды. Иран өз аумағы арқылы бидай транзитіне және асық импортына қолдау көрсетіп, қосымша кеден салықтарын салмайды. Бидай осы ел аумағында өңделіп, көршілес Сирия, Ауғанстан мен Ирак еліне ұн түрінде сатылады. Айта кетейік, бұл аймақ әлемдегі бидайдың 70% тұтынады. Жалпы Қазақстан Иранға 1 миллион тоннаға дейін астық жеткізе алады. Былтыр еліміз 12 миллион тоннаға жуық бидай экспорттаған. Өткен жыл Қазақстан үшін табысты болған. Біз 11 миллион 700 мың тонна астық экспорттадық. Алдымызда әрі қарай нарықтарымызды кеңейту міндеті тұр. Сол себептен Иран нарығы бізді қызықтырып тұр. Бұл келісім Иран, Қазақстан және Ресейге де пайда келеді. Иранның заманауи ұн тарту кәсіпорындары бар. Қуаты да зор. Бірақ жартысын ғана қолданып жүр. Иран арқылы көршілес елдерге логистика мен транзит саласындағы ынтымақтастығымызды одан әрі нығайтамыз. Шетел жаңалықтарымен хабарымызды жалғастырсақ, ондаған мың Венесуэла тұрғыны Каракас үкіметке қарсы митингке шықты. Наразылық акциясына қатысушылар Николас Мадуроның билік басынан кеткен талап етті. Оларға мотоциклге мініп келген оппозиция басшысы Хуан Гуайдо да қосылды. Сонымен қатар Мадуроның жақтастары да көшеге шығып саяси режимге қолдау көрсетті. Каракастағы алаңға келіп жеткен Мадуро елдің тыныштығы үшін барын салатынын жеткізді. Венесуэла мен шекаралас Колумбияның Кукутаға қаласында да наразылық акциясы өтті. Мұндағы тұрғындар гуманитарлық көмекті Венесуэла аумағына кіргізгенін қалайды. Ақштың гуманитарлық көмегі тиелген жүк көліктері бір аптадан бері Кукута қаласында қаңтарылып тұр. Естеріңізге салсақ, оппозиция басшысы Хуан Гуайдо қаңтардың 23 күні өзі уақытша президент деп жариялады. Ақштың қолдауына ие болған ол азық-түлік пен дәрі-дәрмекке зәру халыққа гуманитарлық жәрдем жеткізуді ұйымдастырды. Алайда Венесуэла президенті Николас Мадуро елдің жағдайын жақсарту үшін гуманитарлық көмек керек емес дейді. Есесіне экономикалық санкциялардың алынғанын талап етеді. Әлемге әйгілі есірткі бароны Эль Чапо Гусман ақыш соты таққан барлық айып бойынша кінәлі деп танылды. Айта кетерлігі, Мексиканың тумасы кедей отбасынан шығып әлемдегі ең ірі есірткі империясын құрды. Оның басқаруындағы есірткі айналымы триллиондаған ақш долларына жеткен. 2016 жылы Мексикада қолға түскен Эль Чапо бір жылдан кейін ақш сотына табысталды. Екі жылға созылған сот процесінің аяқталуына шақ қалды. Наркобаронға 10 түрлі
қылмысы ғайып тағылған. Атап айтқанда, 20 жылдан бері Америкаға кокаин, героин, метамфетамин және марихуана есірткісін тонналап тасығаны үшін сотталып отыр. Осыған байланысты Бруклиннің федералды соты оған өмірлік бас бостандығынан айыру үкімін шығаруы мүмкін. Нигерияның Порт-Харкорт қаласындағы стадионда 14 адам қаза тапты. Қайғылы оқиға осы ел президенті Мухаммад Бухаридің жергілікті халықпен кездесуінен кейін болған. Президент сөзін аяқтап, стадионнан кеткен кезде партия жақтастары жабық қақпадан шығып кетуге ұмтылады. Алайда адам көп жиналған жерде бейберекетсіздік орын алып, қалың тобыр 10 шақты адамды басып кеткен. Ұлыбритания келісім жасамай, Еуроодақтан шықса, Германия 100 мыңға жуық жұмыс орнынан айырылуы мүмкін. Әсіресе, автокөлік саласы үлкен шығынға батады деп болжайды мамандар. Толығырақ тілші материалында. Соңғы сауалнамаларға қарағанда немістердің 73% Ұлыбританияның Еуроодақтан шығуын қаламайды. Әсіресе бизнес өкілдері, себебі Лондон өзара сауда көлемі жағынан 5-ші орында тұр. Ұлыбританияның одақтан ресми түрде шығуына 50 тәуліктен аз уақыт қалған. Алайда үрдістің қалай жүзеге асатыны белгісіз. Келісім жасалмаған жағдайда экспорт күрт тоқтап қалуы мүмкін. Ал Германия бұл елге автокөліктерден бастап көкөніске дейін көптеген өнім түрін экспорттап жүр. Кеден салықтары пайда болады. Алдын ала есеп бойынша бұл неміс экспорттаушыларын 3 миллиард евро қосымша шығынға батырады. BMW, Airbus және Deutsche Bank секілді ірі фирмалар осы жағдайға дағдарыстық жоспарларын әзірлеп үлгерген. Brexit Еуропа үшін азапат болады деп санаймын. Ұлыбританияда өкіліктер бар көптеген фирмаларға әрі қарай не істеуін ойластыруға тура келеді. Мұндай жағдай тарихымызда әлі болып көрмеген. Бәріміз үшін бұл жаңасын теге орын. Ең бастысы бәрін реттеп, келісімсіз шығуына жол бермеу керек. Ал жалпы Германияның еуроодақтағы рөлі күшейеді. Расында да күшейетін түрі бар. Франкфурт Еуропаның жаңа қаржылық астанасына айналуы мүмкін. Аймаққа қаржы мекемелері ауысып, жаңа жұмыс орындары пайда болады. Сарапшылардың болжамынша 10 мың адам жұмыспен қамтылып, Франкфурттегі активтер 800 миллиард еуроға артады. Frankfurt hat große Chancen, neue Finanzhauptstadt Europas zu werden, die europäische Zentralbank. Франкфурттың Еуропаның жаңа қаржылық орталығына айналуы мүмкіндіктері зор. Оған қоса, Еуропаның орталық банкі де осында орналасқан. Банктер осында көшуді шешсе, қаламыз әлемнің қаржы санасына айналуы мүмкін. Британия шыққаннан кейін Франкфуртке көптеген қаржылық қызметті өзіне алуға тура келеді. Бұл Германияға тек пайда келеді. Дегенмен, Брекзиттен елдерімізге келген шығынды толық ақтамас деп санаймын. Британия 29 наурызда Еуроодақтан шығуы тиіс. Осының қарсаңында бүкіл еуроаймақта экономикалық өсімнің күрт бәсеңдегені байқалып отыр. Ақпарат құралдарының мәліметінше, шетелдік компаниялар Британиядағы кеңселерін өзге елдерге көшіре бастаған. Мысалы, Sony мен Panasonic штаб пәтерлерін Амстердамға ауыстырмақ. Бақыт Топтаева, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Германия. Түркістандық тұрғындар коммуналдық төлемдер үшін жаға жыртысып бас қатырмайтын болды. Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында шаһардағы көпқабатты 10 үй шаңырақ жүйесіне қосылды. Есептегіш құралдар су, жылу және жарықтың төлемдерін нақты көрсетіп отырады. Қауіпсіз мектеп жобасы аясында Түркістан қаласындағы номер 23 жалпы білім беретін орта мектебіне 5 бейнебақылау камерасы орнатылды. Бұл камералардың барлығын облыстық полиция департаментінің жедел басқарма орталығы онлайн желісінде бақылап отырады. Мектеп директорының кабинетіне де монитор қойылған. Бұл білім ордасындағы балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді дейді мектеп басшылығы. Қойылғалы бері үлкен бір пайдасы дейді. Бірінші сыныптың оқушысы сабақтан шыққаннан кейін арнайы ата-анасы келіп ұзақта тұратын болған, алып кете алмады. Такси бар, өзінің келіп алып кететін, көлігі бар дегесін. Ол көлігі келмей қалған бұзылып, сол екортада қыз далаға шығып кетіп қалған. Сол кезде біз камераға қарасақ, бейне бақылауларда қыз есіктің алдында бір жарты сағаттай ойнап жүріп, көшеге қарай шығып кетті. Сол камера арқылы біз ол қыздың қайға қарай кеткенін біліп тауып алдық. Бұл жобаның мақсаты негізгі жасөспірімдердің арасында болып жатқан қылмыстар мен құқық бұзушылықтардың алдын алу. Және де болашақта бұндай бейне бақылау камералар
барлық Түркістан қаласында орналасқан мектептерінде болады. Түркістан қаласы бойынша цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын іске асыру мақсатында бірқатар жұмыстар қолға алынды. Мәселен, шаһардағы Отырар Мөлдек ауданындағы 10 көпқабатты тұрғын үй коммуналдық төлемдерді есептейтін е-шаңырақ жүйесіне қосылған. Енді тұрғындар су мен жылудың және жарықтың төлемдерін осы жүйе арқылы үйде тұрбақ төлей алады. Жасыратын жоқ, осынғы шейін біздер әр түрлі түбітектермен келдік, қызмет берушілермен айтысып келдік, соттасып келдік. Осын бәр енді бұдан бұдай жойлатын болады. Қазірсе осы Отырар мүлтек ауданды 10 үйге біз осындай орталықтандырған есіп тік қойған болсақ, келешкете әрбір пәтерде болатын болады. Яғни бұл жерде қызмет берушімен, қызмет алушының да ешқандай әсері болмайтын болады. Сонда қауіпсіз аула жобасы бойынша осы мөлдек аудандағы көп қабатты үйлерге жоғары сапалы 8 бейне бақылау камералары орнатылған. Нәтижесінде мамандар мөлдек ауданда құқық бұзушылықтың төмендегенін айтады. Бұдан бөлек биыл ақылды аялдама жобасы шеңберінде тұрғындар үшін жайлы барлық қажетті жабдықтармен қамтылған 8 аялдама павильон қойылмақ. Айта кетейік, ағымдағы жылы Түркістан облысында сандық жүйеге көшіру жұмыстарына 1,5 миллиард теңге қаржы бөлініп отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістаннан. Атырау қаласында жылы аялдамалар ашылды. Шаһар көшелерін кеңейту және қайта құру жөніндегі жобаның аясында аялдама кешендерін жаңарту бойынша үлкен жұмыстар атқарылды. Бүгінде 23 жаңа аялдама павильоны сатып алынды. Олардың жетеуі жабық және коммерциялық жылжымайтын мүлікке арналған. Бұған дейін бірнеше рет тұрғындар автобус аялдамаларында сауда жасау мәселесін көтерген болатын. Бұл халыққа ыңғайлы және тиімді болмақ. Жалпы биыл Атырауда 60 жаңа аялдама сатып алынады. Олардың 30-ы облыс орталығына, ал қалғаны ауылдық округтерге орнатылады. Біздің елордамыз Астана қаласында және де солтүстік өңірлердегі орталық қалаларымызда орналасқан. Алдағы уақытта да осы аялдамаларды тағы да қала жаңа көшелеріне қоя жоспарымызда тұр. Биылдың өзінде 30 аялдама алу қаланың ішіне және де 30 аялдама қосымша селолық округтерге, елді мекендерге қою жоспарлап отырмыз. Биыл Семейде қар қалың, осыған байланысты коммуналды қызмет күні-түні көшелерді тазалауға көшкен. Қаңтар айының өзінде ғана 24 мың текше метр ақ ұлпа шығарылыпты. Жалпы қыс түскелі 34 мың текше метр қар тазаланған. Әсіресе жолаушылар көлігімен жаяу жүргіншілер жолы басы назарға алынған. Сол сияқты жерасты өтпелері де бақылауда. Қалалық бюджеттен бұл маусымдық жұмыстарға 200 миллион теңге бөлінген. Енді мамандар көктемгі су тасқынының алдын алу мақсатында қауіпті деген аумақтарға күш салмақ. Бұл жерде қар тазалаудан басқа дренажды жүйелердің жұмысы бақылауға алынған. Күнделікті қала көшелерінде 50-ден аса қар шығару техникалары жұмыс жасайды. 70 шақты адам күнделікті көшелерді тазалауға, аялдамаларды, жаяу жүргін жолдарды, жерасты жолдарды, түсетін жолдарды қар шығару жұмыстарына жұмылдырылған. Қар жауына байланысты, онда олар түнгісімен қата жұмысқа шығады. Павлодардың зейнеткерлері үшін бос уақытты тиімді өткізіп, шығармашылықтарын шыңдауға және спортпен айналысуға тамаша мүмкіндік туды. Облыс орталығында жасы егде тартқан қала тұрғындарына арналған белсенді ұзақ өмір сүру орталығы ашылды. Қазыналы қарттарымыздың өмір жасын ұзартуға бағытталған ерекше жоба Нұр Отан партиясы мен Қазақстан халқы ассамблеясы облыстық филиалының қолдауымен жүзеге асты. Мұнда йога, гимнастика, хореография залдары жұмыс істейді. Шахмат, дойбы, тоғызқұмалақ ойнауға, компьютерлік сауаттылықты көтеріп, IT технологияларды меңгеруге де жағдай жасалған. Қажет болса, психологиялық және заңгерлік көмектер де көрсетіледі. Соңғы кезде жасы үлкен адамдар арасында скандинав жүрісіне қызығушылық артқан, оның денсаулыққа пайдасы зор екен. В первую очередь поднимается жизненный тонус. Бірінші кезекте адамның күш қуатын арттырады. Төрт қабырғада қамалып отырмай далаға шығасың. Таза ауада серуендеп, жүрек ырғағын қалпына келтіресің. Жалпы адам денсаулығына оң әсерін тигізеді. Дәрігерлердің айтуынша, алғашқы 45 минутта денсаулық үшін айналысасың. Ұзағырақ жүріп, артық салмақтан арылуға да болады. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алсамаңыздар.